Приветики, қалайсыздар? Бізде бүгін қар жауып тұр, күшті болып тұр дала. Аппақ қар болып тұр, күшті болып. Сол шығып бара жатырмын, бір заттар алу керек үйге. Шіркін, қандай күшті. Еще бүгін кісі күтемін. Мәселесін дайындап кеттім. Саған еще дополнительный заттар алу керек. Үш-төртеу. Сонымен көшеге шығып кетіп бара жатырмын. О, еще кішкене жел бар. Қалың қылып жауып тастады ғой. Күшті. Декабрь, январь жаумаған қар февраль айында жауып тастады. Сонымен осылай бізде. Сіздерде қалай ауа райлар? Бізде неше күн бойы, 2 апта бойы аяз болды ма? Енді қазір қар жауып тұр, борандатып. Сонымен солай.